Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі математика сабағын бастаймыз. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз санның квадраты және кубы. Бүгінгі сабақта сіздер санның квадраты мен кубын үйренетін боламыз. Енді балалар алдымен түсініп алайық. 3 қосу 3. Бұл 3-ті 2 рет қосу. Бұны көбейтумен алмастырсақ, 3 көбейту 2. 3-ті 2-ге көбейту. Бұл жерде 2 қосылғыш бар. 3 көбейту 3. Бұл жерде 2 көбейткіш бар. Бұны қысқаша былай жазуға болады. 3-тің екінші дәрежесі. Яғни 3-тің квадраты. Төбесінде тұрған 2 дәреже кішкене ғана санмен жазылады. Бұл 3-тің квадраты деп аталады. Енді 2 қосу 2 қосу 2. Бұны көбейтумен алмастыратын болсақ, 2-ні 3-ке көбейту. 3 бұл жерде қосылғыш бар. 2 2 2 бұл 3 қосылғыш. Енді 2 көбейту 2 бұл жерде басқаша. Бұл жерде 2 саны, бұл жерде көбейткіш, яғни 3 көбейткіш бар. Бұны көбейту түрінде жазсақ, 2-нің 3 дәрежесі, яғни бұл 2-нің кубы деп аталады. Бұл математикада 2-нің кубы деп аталады. Енді 2-ні 3-ке көбейту басқа, 2-ні 3 рет көбейту басқа. Қаннеке балалар, енді 8 көбейту 8, бұл квадратпен алмастырып жазсақ, 8-дің квадраты, яғни 8 жердегі 8-ім 64-ке тең. 8 көбейту 8, бұл 8-дің квадраты деп жазамыз. А-ның квадраты, А көбейтілген А. Квадрат ретінде берілсе, бұны көбейтумен алмастыра аламыз. Егер көбейту түрінде берсе, бұны квадратқа айналдыра аламыз. Енді мына жерде балалар квадраттар кестесі. Бұнда бізге математика сабағында, жоғары сыныптарда да бізге әрдайым қажет болады. Сондықтан бұны жаттап алуымыз керек. Мысалға, 1-дің квадраты 1, 2-нің квадраты 4, 3-тің квадраты 9. Осылай әрі қарата жаттап аламыз. Біз бұны әрдайым бірден сұраған кезде бірден айтуымыз керек. Мысалға, 3-тің квадраты 3, 5-тің квадраты 25. Жақсы. Енді келесі 2 көбейтілген 2, бұл 2-нің кубы. Яғни бұл жерде 2 3 рет беріліп тұр. 2-нің кубы 8-ге тең. Оқылуы 2-нің кубы дейміз. А-ның кубы дегеніміз А-ны 3 рет өз-өзіне көбейту. Енді астында кубтардың кестесі берілген. Яғни бұл жерде санның кубтарының кестесі берілген. Бұны да біз жаттап алуымыз керек. Бізге әрдайым қажет болады. Енді біз балалар оқулықпен жұмыс жасаймыз. Енді 22-ші беттіндегі бірінші есепті орындайтын боламыз. Енді есепке қараймыз балалар. Бізге берілген бұл жердегі заттардың қандай материалдан жасалғаны берілген. Бізге есептерді шығарсақ, біз олардың қандай заттан жасалғанын білетін боламыз. Яғни 2-нің кубы. 2-ні 3 рет өз-өзіне көбейтеміз. Яғни 2-нің кубы бұл жерде 8 болады. Жақсы. 8 бұл жерде киізден жасалған екен. Яғни балалар, бұл жерде біз кубтардың кестесін жаттап алған болсақ, 2-нің кубы 8 деп бірден айтуымызға болады. Енді келесі балалар, 3-тің кубы.
3-тің кубы дегеніміз 3 көбейту 3 көбейту 3. Енді 3-ті 3-ке көбейтсек 9, 9-ды 3-ке көбейтсек 27. Мінекей 27 торсық теріден жасалған екен. Балалар, көрдік қой? 6-ның квадраты дегеніміз балалар, енді 6-ны 6-ға көбейтсек 36. Бұл ағаштан жасалған екен. 6 ұстаған 5-тің квадраты 5 көбейту 5, 25. Бұл саз балшықтан жасалған екен. Енді балалар, жазбаша есептерді орындаймыз. Екінші есептің асын және әсін шығарамыз. Енді шығарылу жолын түсінеміз балалар. Асы көбейтіндіні сандардың квадратына ауыстыр. Өрнектің мәнін тап. Енді балалар, 4 көбейту 4. Бұл сандарды балалар квадратпенен ауыстыратын болсақ, 4-тің квадраты тең 16. 8 көбейтілген 8. Бұл 8-дің квадраты. Жақсы балалар, біз енді екінші есептің асын түсіндірдік. Енді әсіне назар аударамыз. Әсінде 8-дің квадраты қосылған 200. Осы есепті шығару үшін келесі бетке назар аударайық. Енді балалар, бұл жерде 8-дің квадраты қосу 200. Осылай жазып аламыз. 8-дің квадраты бізде балалар төбесінде жазылып тұр. 64 қосу 200. Сонда 264 саны шығады. Келесі есебіміз балалар, жазбаша есеп. Үшінші есепке қараймыз. 22-ші беттегі есепті оқимыз. Киізден бұйым жасайтын шебер сыйлық үшін 18 киіз үй әзірледі. Ол оның 1/3 бөлігін безендіріп қойды. Әлі қанша киіз үйді безендіруі қажет. Енді барлығы 18 киіз үй бар екен. Енді осының 1/3 безендіріп қойды. Яғни 1/3 дегеніміз 18-ді 3-ке бөліп 1-ге көбейту. Бұл есепте балалар санның бөлігін табуды қайталап беріліп тұрған есеп. Енді 18-ді 3-ке бөлсек 6 болады және 1-ге көбейтеміз. Жақсы балалар. Енді бұл есептен неше шығады балалар? Жақсы, бұл есептен 6 саны шығады. Жақсы балалар, енді бұл жерде бұл есеп бізде 2 амалмен шығарылады. Енді осыны балалар әрі қарата өзіміз ойланып табатын, шығаратын боламыз. Келесі есепті қараймыз. 4-ші есеп 23-ші бетте. Бұл есепте балалар сандардың квадраты мен кубын бірдей көбейткіштердің көбейтіндісі түрінде жаз дейді, және есепте дейді. Осы берілген есептерді ғана шығарамыз балалар, 4 есепті ғана шығарамыз. Мінекей қараймыз, 3-тің кубы қосылған 28. Яғни бұны көбейткіштер түрінде жіктеп жазамыз. 3 көбейту 3 көбейту 3. Бұл жерде 27 шығады. 27-ні қосамыз 28-ге. Сонда 55 шығады. Жақсы, келесі есептерді дәл осылай ғып шығарамыз. Келесі есеп бізде балалар оқылымға берілген есептер. Енді қалған есептерді өз бетімізше ауызша шығарсақ болады. Енді қарайықшы балалар, 5-ші есепте 32 бөлу 4, одан кейін 40 бөлінген 5. Яғни теңдіктер, біз теңсіздіктер, тура теңдіктер мен теңсіздіктер құрастыруымыз керек. 32-ні 4-ке бөлгенде 8, 40-ты 5-ке бөлгенде 8. Бұл жерде теңдік шығады. Келесіде 9 бөлу 3. Мысалға 9-ды бөлгенде 3-ке 3 шығады. 4-ті көбейтеміз 3-ке. Қанша сонда?
12. Осылайша берілген есептерді тура теңсіздіктер, теңдіктер және теңсіздіктер құрастыратын боламыз. Келесі есепте балалар, 7-ші есепке қарасақ, өрнектер құрастырып жаз және олардың мәнін тап дейді. Бұл есептерде 530 бен 210 санының айырмасын 650 санына қосамыз. Яғни 530 бен 210-ның айырмасын 650 санына қосамыз. Балалар, осылайша басқа есептерде осылай шығаратын боламыз. Осымен балалар, сабағымыз соңына жетті. Көңіл күй смайлигін жіберуді ұмытпаңыздар. Жақсы, сау болыңыздар балалар.